Қостанай облысында бұл көктемде су басқан елді мекендердің көбі тасқынға ерте қамданбаған. Салдарынан қаншама тұрғындар зардап шекті, шығынға ұшырады. Облыс әкімдігінде тасқынға тосқауыл қою мәселесі осы бастан пысықталуда. Қажетті қаражатты ертерек бөлу, алдын алу шараларын қыс мезгілінен қолға алу қарастырылып жатыр. Ағымдағы жылы су тасқыны кезінде облыста Қарамырза, Молодежная, Железнодорожная және Восток ауылдарындағы тұрғын үйлер су астында қалды. Су тасқынының салдарынан Қарамырза ауылында зардап шеккен тұрғындарды көшіру үшін 3 тұрғын үй салынып, 4 пәтерлі тұрғын үйге реконструкция жасалды. Шиелі ауылында 2020 жылы ғана күрделі жөндеу жүргізілген бөгет қирап қалды. Бұл қайталанбауы тиіс. Облыста кешенді жоспар қолға алынды. В рамках подготовки к паводковому периоду. Су тасқыны кезеңіне дайындық барысында департамент 2024 жылға инженерлік жоспар әзірлеп қойды. Жоспарға 67 іс-шара енгізілген. Оның ішінде біреуі су тасқынынан зардап шеккен елді мекендерде тұрғын үйлер салу, екеуі жер түбін тереңдету, арналарды тазарту, түзету, кеңейту және өзен ағындарын бұру, елді мекендерде қорғаныш құрғандарын орнату бойынша 4 іс-шара. Су өткізу қабілетін арттыру және республикалық, облыстық және жергілікті маңызы бар автомобиль жолдарын тазалау бойынша 37 іс-шара қарастырылған. Бүгінгі күні негізгі мәселелердің бірі су тасқынының алдын алу жөніндегі 2021-2023 жылдарға арналған іс-шаралардың жол картасы. Жалпы сомасы 1 миллиард 976 миллион теңгені құрайды. Оның аясында 6 іс-шараны жүзеге асыру көзделіп отыр. Всего на территории области имеется 98 гидротехнических сооружений. Областта барлығы 98 гидротехникалық құрылыс болса, оның 31-і 44 елді мекенге қауіп төндіреді. Ал тек 5 республикалық гидротехникалық құрылыста халықты хабардар етудің жергілікті жүйесі бар. Алайда ол төменгі ағыстағы елді мекендерді хабардар етуге қауқарсыз. Облыста көптеген елді мекендер су қорғау белдеуінің аумағында орналасқан. Облыс әкімінің орынбасары бұдан былай құрылыс учаскелеріне талапты күшейтуді тапсырды. В селе Қарамырза начато строительство и реконструкция жилых домов. Қарамырза ауылында тұрғын үйлер салынса, Октябрьский ауылында дайын үйлерді сатып алу жұмыстары жүріп жатыр. Бұдан бөлек құрылыс монтаждау шаралары басталды. Қарасу ауданының солтүстігінде де құрылыс бастау алды. Осыған сәйкес аудан әкіміне арнайы бақылау жұмыстарын жүргізуді тапсырамын. Қазіргі күні облыс бойынша 5 елді мекенде ықтимал тасқын қаупі жойылып, 48-інде барынша азайтылған. Десек те 36 ауылды су басуы мүмкін. Сондықтан күн суытқанша қауіпті аумақтарда орналасқан ауылдарды үйіндімен қоршау, құбырлар мен арықтарды тазарту, гидротехникалық құрылыстардың жай-күйін тексеру және су бұру арналарын дайындау жұмыстарын аяқтау қажет. Облыс әкімінің орынбасары осыны ескертті. Әлия Құлтанова, Диас Бейсенов, Қостанай телеарнасы.